Сауда-саттық көлем бойынша Швейцария Қазақстанның Еуропадағы ең ірі 4 серіктесінің бірі. Бұл байланыс тереңдету мақсатында бүгін Қазақстанға ресми сапармен осы елдің президенті келді. Ақордада болған кездесуде Нұрсұлтан Назарбаев пен Дидье Брюхальтер екі елдің экономика, инновация, машина жасау, фармацевтика салаларындағы қарым-қатынасты сөз қылып, бұл бағыттар бойынша өзара тәжірибе алмасуға келісті. Швейцария дегенде қарапайым халықтың әсем табиғатты, не болмаса Swatch маркалы сағатты елестететін рас, алайда жер көлемі бойынша әлемде небәрі 133-ші орында алатын бұл елдің әлеуеті әлдеқайда жоғары. Экономикалық қуаты бойынша топ 10-ға кіреді, әрі кәрі құрлықтағы сауда-саттықтың дені осы мемлекеттің аумағы арқылы тасымалданады. Демек Қазақстан Швейцариямен байланысын тереңдету арқылы тұтастай Еуропа мен алыс-берісін арттыруға мүмкіндік ашады. Бұл Дидье Брюхальтердің Қазақстанға алғаш келуі, бірақ Нұрсұлтан Назарбаев швейцариялық әріптесімен іргелі ұйымдардың ірі жиындарында талай мәрте кездескен. Екі ел басшысының соңғы кездесуі Давоста өткен еді, және дәл сол жолы елбасы Швейцария конфедерациясының президентін Қазақстанға шақырғантын. Я помню, я благодарен вам за теплоту наших встреч, за ваше гостеприимство. И то, что вы приняли мое приглашение сегодня, прибыли в Казахстан, я вас сердечно приветствую. Вы не только президент Швейцарии, но вы действующий председатель ОБСЕ, кто выполняете обе свои миссии одновременно. Швейцария очень важный партнер в Европе. За эти годы ваша страна вложила в Казахстан около 12 миллиардов долларов инвестиций. Здесь работает полсотни швейцарских компаний, совместные предприятия. По внешней политике внутри мы сотрудничаем с вами. Президент Мырза, жылы қабылдауыңыз үшін сізге алғысым шексіз. Бұл менің Қазақстанда алғаш болуым, менің мұнда келуім өз кезегінде сіздің жасаған іссапарларыңызға жауап іспетті. Жалпы Қазақстан мен Швейцарияның ортақ тұстар жетерлік. Екі елдің де теңізге шығатын жол жоқ. Тағы бір сәйкестік. Мәселен, біздің ел Еуропада қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымына 2010 жылы төрағалық етсе, Швейцария биыл ұйымның тізгінін қолға алды. Демек, екі тараптың да бір-бірімен бөлісетін білген түйгені көп. Мы 2010 году председательствовали, имеем опыт в этом плане. Была принята специальная декларация Астанинская. И мы там высказали свое мнение, надеемся, что наш опыт будет использован. Швейцария Қазақстанның Еуропадағы ең ірі сауда серіктестерінің бірі. Біздің елден Швейцарияға мұнай мен газ, түрлі түсті металл экспортталады. Өз кезегінде ол жақтан Қазақстан дәрі-дәрмек, азық-түлік секілді дайын өнімдер импорттайды. Сондықтан қазір индустриялық бағытқа бет бұрған Қазақстанның бұл елден үйренері көп екені сөзсіз. Швейцария важнейший наш торговый экономический партнер в Европе. На четвертом месте находится. Инвестиции Швейцарии составили в нашу страну около 12 миллиардов долларов, и торговля составляет 4,5 миллиарда долларов. И сейчас в условиях, когда мы проводим индустриальную политику страны, мы полагаем, что Швейцария в вопросах машиностроения, фармацевтики, химии, производства часов и других может участвовать в нашей стране в инфраструктурных проектах наших. Швейцарияның сауда айналымының 85% еуроодақ елдермен жүзеге асады. Енді бұл ел алыс жатқан, әсіресе Азия мемлекеттерімен экономикалық байланысын бір жайлы етуге талпынуда. Алғашқы кезекте басымдық әрине Еуропа мен Азияны байланыстырып жатқан Қазақстанға берілетіні сөзсіз. Швейцария үшін Қазақстан өңірдегі ең сенімді серіктес. Біз қазір екі елдің байланысына арқау болатын жаңа салаларды іздеп жатырмыз. Орталық Азияға жасаған саяхат аясында бұл Қазақстанға алғаш келуім. Менің ойымша, Орталық Азия оның ішінде, әсіресе Қазақстан, Еуропа мен Азия арасында көпір ретінде маңызды рөл атқарады. Бұл бүгінгі қоғамда ерекше қажет. Өзара қарым-қатынасты нығайту ниеті үшін біз Қазақстанға алғыс білдіреміз. Екі елдің халықаралық аренадағы ұстанымы да үнемі бір жерден шығады. Бұл жолда солай. Тараптар әлемде болып жатқан текетірестерді сөз қылып, оларды тек бейбіт жолмен шешу қажет деген көзқарастарын білдірді. Украина мәселесіне келгенде Нұрсұлтан Назарбаев та, Дидье Брюхальтер де Минск келісімінің мінсіз орындалуын жақтайтындықтарын білдірді. В международном плане в политике мы придерживаемся одного взгляда на события. Значит, есть в обеих сторон желание быстрее решить проблему украинского кризиса, чтобы в этой стране установился мир и благополучие. Қауіпсіздік мәселесінде әсіресе Украинадағы шиеленістерді реттеуге басымдық беру маңызды.
Бұл ретте Минск келісімі негізгі рөлді ойнауы тиіс. Бұдан бөлек аймақтағы жағдайды бейбіт шешу үшін Еуроодақ, Украина және Ресей арасындағы диалогты арттыруға мән беруіміз керек. Айта кетейік, Қазақстан мен Швейцарияның сауда айналымы биылғы 8 айдың өзінде 3,5 миллиард долларды өтіндеді. Бүгінгі кездесу бұл көрсеткіштердің еселеп артуына сеп болар сөзсіз. Бауыржан Бақытбекұлы, Айдос Меделбек, Хасен Омарқұлов, Алмас Омарғалиев, президент телерадио кешенінің көмегімен. Хабар, Астана.